Ақтауда табиғатты аяла республикалық форумның облыстық кезеңі өтті. Жиында жас өлкетанушылар, экологтар мен табиғатты зерттеушілер қоршаған ортаны жақсартуға арналған технологиялар мен жобаларды көрсетті. Форумға облыстың әр аудан қалаларынан 60-тан астам оқушы қатысты. Талап бойынша олар 5 сайыс бойынша бақтарын сынады. Оқушылар экологияны жақсартуға арналған жобаларын қорғап, қайта өңдеуге болатын материалдар мен пайдаланылған заттардан жасаған түрлі бұйымдарын көрсетті. Әрине, бүгінгі мына балалардың да қызығушылығы жылдан жылға бұған үлес қосуы өте артып келе жатыр. Сондықтан биылғы осы республикалық байқауға да балаларымыз облыстан намысты қорғап жақсы жетістікпен келеді деп есептеймін. Аудан қалада 62 қазіргі жағдайда экологтардың табиғатты аяла осы белсенді, былай айтқанда клубтар десек те болады, үйірмелері бар. Оған 1500-нің үстінде оқушылар қатысып отыр. Экотеатр номинациясы бойынша қатысушылардың бірі Абай Берекет, 15 жастағы оқушы, өткен жылы қатарластарымен форумның республикалық деңгейінде бақ сынап топ жарған. Биыл да сол нәтижені қайталауға ниетті. Алдыңғы жылы Дәулетті табиғат аялы жарысына экотеатрға қатысқанбыз. Мен қатыспасам да, менің қасымдағы достарым қатысқан, мен соларға сценарий жазуға көмектескем. Соның арқасында алдыңғы жылы қалалықтан, облыстан және республикалық деңгейде бірінші орын алып келгенбіз. Біз бүгінгі жарыста Ахмет Байтұрсынұлының аңдарға келген індет поэмасы бойынша көрініс қоямыз. Бұл жерде біз қазіргі маңызды проблема алдында барыс өлді ғой. Сол барыстардың өлгенін сипаттаймыз. Қалай өлгені, не болып жатқан табиғаттағы проблемаларды, адамзаттың оған деген антропогендік факторларын бәрін біз айтамыз. Қатысушылардың еңбектерін арнайы мамандар саралап, бағасын берді. Озық ойлы озат оқушылар дипломдармен және естелік сыйлықтармен марапатталды. Енді жеңімпаздар табиғатты аяла форумының республикалық кезеңінде облыс намысын қорғайтын болады. Аяңдады, қарусызға қарт келді, аянбады, көзінен жас. Абзал Ахат, Саламат Таумырынов, Дидар.